Сәлеметсіздерме? Бүгін біздер сіздермен ашыған айраннан кекстер жасайтын боламыз. Бізге керек болады жұмыртқа, қант, сұйық май, ашыған айранымыз и ванилин керек болады. Ең бірінші жұмыртқамызды шағып, қантпен жақсылап араластырамыз. Енді ашыған айранымызды құямыз. Сосын сұйық майды құйып араластырамыз. Електен өткізген ұнымызды саламыз. Ванилинімізді саламыз. Сосын жақсылап біркелкі масса шыққанша араластырамыз. Енді массамызды арнайы кекстің формаларына салып жайғастырамыз. Біз құйып болдық. Енді қызып тұрған пешке 180 градуста 30-35 минут пісіріп аламыз. Кекстеріміз дайын болды. Міне әдемі, жұмсақ, дәмді болып шықты. Рецептім ұнап жатса, каналыма тіркеліп лайк басып кетіңіздер.